Ассаламу алейкум, достар, GameSkill арнасына хош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге осы Free Fire ойынындағы әр түрлі қорқынышты заттар мен мистикалық жерлерді көрсетін боламын. Яғни, бұл заттардың барлығын кеше Азамның стримінде және де басқа да стримдерінде, яғни орыс стримдері, стримерлері Smile Treasure секілді барлығы осыны қозғаған болатын. Қазір осы орыс YouTube-ында Free Fire түсіретін осы мәселе күрт көтеріліп кетті. Яғни осы Free Fire ойынында әр түрлі қорқынышты, яғни әр түрлі дәджалға ұқсайтын Idol деген секілді әр түрлі осындай харам заттар өте көп. Мысалыға айтатын болсақ, осы өткенде PUBG ойынында осындай нелерді қосқан болатын идолдарды, яғни соған бағыну арқылы сіздер әр түрлі наградалар аласыздар. Және де осы Free Fire ойынындағы барлығы соны көріп, біздің ойынымызда да осындай бар мекен деп көрген кезде, біздің осы Free Fire ойынында ондайлар өте көп екен. Яғни біз осымен күресу керек біз, өйткені бұның барлығы харам. Және де сіздерге осы видеода осыған толығырақ түсіндіріп кететін боламын. Қанеке, видеоға кеттік. Free Fire ойын ойлап тапқан адамдар, олар қытайлар. Яғни осы Free Fire ойынын солар шығарған. Және де олар осы біз секілді мұсылмандарды және де арабтарды онша жақтыра білмейді. Сондықтан да карталарды барлығын бізге бір жағынан қарсы қалып істеген. Мысалға айтатын болсақ, Бермуды деген оның мағынасы, яғни өздеріңіз көбісі біледі, Бермудский треугольник деген жер бар. Ол жерде барлығы қаза болып жатады, және де ол жақ онша емес. Сондықтан да осы Бермуд, осы аралдың атын Бермуды деп қойған, және де сол жаққа ұқсастырып қойған. Және де ең қорқыныштысы ол чистилище картасы. Ол чистилище картасының мағынасы ол бір жағынан тозақ деген секілді болып келеді. Ал бізде тағы да бір карта бар, ол Калахари. Ол Калахари, ол осы Сахарадағы ең қорқынышты әрі жаман жер. Сондықтан да осы үш картада онша карта болып тұрған жоқ, мағына жағынан айтатын болсақ. Кеше кешке стримде Азам өздері және де тағы да басқа стримерлер осының барлығын талқылады. Яғни осы жерлердің барлығын көріп шықты, мистикалық суреттердің барлығын, мистикалық жерлердің барлығын. Оны қазір сіздер көріп отырсыздар ол жерлерді. Және де сіздер қазір ойлайтын бола, ойлауларыңыз мүмкін, яғни осы бұл кездейсоқ болуы мүмкін, бұл кездейсоқтықтан кездесу мүмкін деп. Бірақ та бұл жерде неге барлық суретте олардың көзі, олардың қолдары, олардың мүйіздері, барлығы неге бұл жерде анық көрініп тұр? Бұл кездейсоқ нәрсеге ұқсамайды. Бұны әдейі қойған деуге де болады. Және де кеше осы орыс ютуберлері барлығы осыны бізге қарайтын, яғни осы Россия регионына қарайтын Артур деген адам бар, көптеріңіз танисыздар. Барлығы сол жабылып, соған айтып, осыған жауап тастайын деп отыр. Соған тек қана олар емес, бізде атсалысу керек бізде бойлаймын. Өйткені осы Free Fire-дің ойнайтын көпшілік адамдардың бірі, яғни осы Қазақстанда Free Fire-ді өте көп адам ойнайды. Сол себептен де бізде бұған атсалысуымыз қажет. Қазір комментарияға бұл тек қана ойын ғой, бұның ешқандай бізге қатысы жоқ, одан да тек қана ойнап жүре бергеніміз артық емес пе дейтіндер де болады. Олар тек қана бұл ойын болғанмен ішінде заттары жақсы заттар болу керек. Бұл шіле жаман болып кеткен, бұл харам нәрсе. Және де сіздер өздеріңіз не ойлайсыздар, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Мен барлығын оқып, ответ қайтаратын болсам, ответ қайтарып отырамын. Сіздермен болған GameSkill арнасы. Егер де видео ұнаса, лайк басып, каналға жазылыңыздар. Хош, сау болыңыздар.